көкке шығарда қалай дайындалу керектігін білдік. Енді күнделікті тағамдану күнделігін жасауды үйренеміз. Бізде қонақта диетолог Гүлбала Таймаханова. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Енді бірден күнделікті рационға көшейік. Не болуы шарт? Бір күндік рационды алатын болсақ, біз егер ер адам болатын болса, 2500 калория орташа есеппен, үлкен егер әйел адамды алатын болсақ, 2000 калория бір күнде тұтынуы қажет. Ол орташа есептен. Алдымен есептелет негізі калория адам болса? Адамның қимыл қозғалысында, егер көбірек жаттығу жасайтын болса, немесе жұмысы жағы мимен жасалатын жұмыс болса, немесе қолмен, күшпен жасалатын жұмыс болса, соның барлығы... Ал жас мөлшері салмақ мөлшеріне қарай ма? Мезгілде енді таңғы ас деп айтатын болсақ, таңғы аста бізде рационда ақуызбен көмірсу көп болуы қажет. Иткені көмірсу біздің мидың жұмысын жақсартады. Таң ертең көбірек көмірсу тұтынатын болсақ, мысал айтатын болсақ, ол қара нанмен бір жұмыртқа жейтін болсаңыз, ақуыз да бар, көмірсу да бар. Немесе ботқалар, иә, ботқалармен сіздер қолдың сары майын да қолдансаңыздар болады, және де қара нанды да қолдансаңыздар болады. Таң ертең мезгілде. Таңғы ас, иә. Сосын жүрек жалғау болады. Сағат 11-дің уақытында болады, 10 мен 11-дің уақытында. Ол кезде жаңағы кептірілген жеміс жидектерді жесеңіздер болады, немесе жаңғақтарды жесеңіздер болады. Оның құрамында біздің ағзаға қажетті майлар бар, яғни ол транс майлар емес, маргарин емес, біздің денсаулығымызға өте пайдалы майлар. Оны біз күнделікті жаңағы өзіміздің салмағымыз, мысалы бізде 60 кг болатын болса, 60 грамм май бізге қажет. 1 граммға 1 килограммға 1 грамм май қажет. Иә, күнделікті. Ал егер салмағыңыз жоғары болатын болса, онда сол майдың жартысы, яғни 30 грамм май бір күнде сіздің рационыңызда міндетті түрде болуы қажет. Мен арықтағым келеді деп мүлде майды алып тастауға болмайды. Енді жүрек жалғау деп 11-де сағат осындай жаңғақ пайдалы қалған өнімдер жеңіздер, құрметті көрермен, тойып тамақ ішіп түскі ас кезінде тағы отырмай. Иә, өйткені біз көбінесе жаңа уақыттың жоқтығынан байланысты үш мезгіл тамақтанамыз да, және де ол кезде біз көбірек тамақ жеп қоюымыз мүмкін. Сол себепті міндетті түрде жүрек жалғау. Негізі қанша мезгіл ішу керек сонда? Негізі 5-6 мезгіл тамақтану қажет. Күніне? Күніне. Аз аздан. Иә, біз мысалы бір порция қалай бір адамға, примерно әр адамның өзінің алақаны бар, иә, екі алақанды қосқан кезде примерно вот осынша тамақ болуы қажет бір порциямыз біздің. Таңертең, әбетте және кешке. Ол жерде ақуыз, май, көмірсу, мынау да. Одан бөлек көкеністер, мысалы, көкеністер өте көп қажет біздің ағзамызға, жемістер өте көп қажет, иә, оны міндет түрде қосымша қолдану қажет. Өйткені талшықтар деп айтамыз ғой, клетчатка, иә, ол біздің ағзада бүкіл ішіп жеген тамағымызды толыққанды қорыту үшін, асқазанымыздың жұмысын жақсарту үшін өте пайдалы. Енді келесі түскі ас деп айтайық. Түскі аста міндет түрде бірінші және екінші болуы қажет. Бірінші, яғни сұйықты тағамдар, сорпалар деп айтайық. Сүйек сорпасы деп көбінесе айтып жатамыз, бірақ ешқашан жаңағы сорпаны қуыруға болмайды. Қайнатып, иә, етті қайнатып, солай дайындау қажет. Әрбір тамақты дайындаған кезде осы дұрыс тамақтануда дұрыс жолмен, дұрыс әдіспен дайындалуы қажет. Сонда ғана біздің ағзаға өзінің пайдасын, қажетті дәрумендерін, қажетті минералдарын алып келетін болады. Сорпалар және де қосымша міндетті түрде етті тағам болуы қажет, және де көмірсу болуы қажет. Ол гречка болуы мүмкін, ол күріш болуы мүмкін, иә, соны міндетті түрде гарнир ретінде қолдану қажет. Одан бөлек көкеністерден салаттар жасап дайындау қажет. Сіз соншалықты дайындалып күшті жауап беріп жатсыз, сіз бөлудің өзі қателік секілді жақсы ақпарат беріп жатсыз. Енді көбіне әсіресе суды ішкен пайдалы, суды міндетті түрде ішу қажет. Енді қараңыздар, бізде су негізі айтамыз, бір адамға күнделікті өзінің салмағын 30-ға көбейту қажет деп айтамыз, иә. Ал осы жаз мезгілінде біз көп терлейміз ғой, одан да көп, яғни 30-ға емес 40-қа көбейтуіміз қажет. Мысалы алатын болсақ, иә, мысалы менің салмағым 60 болатын болса, мен 60-ты 40-қа көбейтем, сонда 2400 ба, 2400 миллилитр мен бір күнде ішуім қажет, яғни 2 литр 400 грамм ішуім қажет. Оны бір күнде, мысалы, кешкі жатар уақытқа 4 сағат қалғанға дейін біз осыды ішіп бітіруіміз қажет, таңертеңнен бастап. Ал қалай ішу қажет? Мысалы, тамақтан алдын 20-30 минут ішу қажет, иә? Мысалы, тамақтан соң 40 минуттан соң ғана біз суды ішуіміз қажет. Сонда біздің ағзада жаңа тамақпен бірге араласып кетпейді, иә? Тамақтың толыққанды қорытылуына, ас қорыту жүйесінің жақсы жұмыс жасауына жақсы көмектесетін болады. Ал кешкі асқа келетін болса, бізде тіске басар бар. Кешкі астың алдында сағат 4-тің шайы деп айтамыз ғой, иә. 4-тің шайы деп айтып жатамыз. Сол кезде біз жаңағы ақуыз, яғни ол ірімшік,
сізбе, немесе жаңғы йогурт, яғни қолдан жасалған йогурт болуы мүмкін, я табиғи жаңғы айранға әртүрлі жемістерді араластырып дайындасақ болады, бірақ ешқандай қантты қоспаймыз. Ол біздің ағзаға өте зиян. Немесе бал қоссақ болады, немесе жаңғы кептірілген жемістерді қосуға болады. Кешкісі, кешкі асқа бізде жеңіл болу керек. Мысалы, біздің ағзада үшке бөлеміз ғой асқазанды, біреуі су, біреуі ауа, біреуі тамақ болу керек. Сол тамақтың өзінде біз жартысы міндетті түрде жаңа клетчатка деп айтамыз, иә, талшықтар деп айтамыз, сол болу керек. Оның жартысы ақуыз, яғни балық болуы мүмкін, ол парға піскен, немесе тауық болуы мүмкін. Ең басты дұрыс тамақты дайындағанда бәрін технологиясы бойынша дұрыстап қараңыз. Парға пісіріп, қуырып. Гүлбала ханым, сізбен сөйлесіп әңгімелесу мен үшін қазір мақсат болып отыр. Оңаша қалғанда шай ішіп әңгімелесеміз. Ал дәл қазір, достар, алдағы уақытта бағдарламада көретіндеріңіз.